Selamatsız ve Ayman Umarova. Мен осы үндеуімді Айман Умароваға жолдағым келіп отыр. Мен Бесембаева Жанара Шакировна, Дулат Ағаділдің қарындасымын. Менің айтайын дегенім, Айман Умарованың менің отбасыма, соның ішінде менің жеңгеме, Гүлнараға дүрек сөйлегенім менің жаныма батты. Айман Умарова, biz sizde advokat kıl aldık. Osı kezge deyin bir sizden sözünüzge jağalasqan jok biz. Ne istep atsız, eşkim sizge zandağan jok. Siz özünüz aytınız. Men eşkimde körgen jokpın, eşkim mağan kelgen jok. Brat svattan tätesi, ağası, kökesi, eşkaysınız zandan mazandı almağınızdar ediniz. Özünüzün eferinizde barlığı bar. Sonduktan biz mamamızğa sendik. Siz tek mamammen ğana sölüsü oturdunuz. Барлыгын мамам мен решать етіп отырдыңыз. Сіз өзіңіз мамама бәрін диктовать етіп отырдыңыз. Видеовать, сидевать, бит, біз бірінші видеоны маған жібер, етпейді. Бәрін білеміз, оның бәрін естіп отырмыз, біз сөйлесіп отырмыз. Сонда да мен сізге айтайын дегенім, сөйлесе беріңіз, ақылдаса беріңіз, айта беріңіз. Бірақ отбасыңыздың арасына арандатушылық, от салудың қажеті жоқ. Біз сізді айтқанмен ұрсып қалмаймыз. Ешқашан ұрсып та көрген емес біз, ұрсыпаймыз да. Мен Дулаттың отбасын ешқашан жамандыққа неге ренжітіп, біреудің сөзіне қалдырып қоймайым. Пока үндемей отырмыз. Сіз Дулаттың әйеліне қалай қайғыру керек екендігін сіз үйретпей ақ қойыңыз. Ол сізге ешқанда ештеңе деген жоқ. Не әлде күйеуі қайтқаннан кейін сразу екінші күні эфирге шығып сізден требовать ету керек болды ма әлде? Өзі жаңа ғана есін жиып жатыр. Сізге оңай шығар, ол кісіге оңай болған жоқ ол. 26 жыл отасқан жолдасынан айырылу деген сізге оңай шығар, бірақ ол кісіге оңай болған жоқ. Сол үшін сізге айтатын, біз сізден ештеңе сұраған жоқпыз. Ешқандай қағаз сұраған жоқпыз. Ештеңе сізден требовать еткен жоқпыз. Потому что біз сізге сендік. Екі ай үндемей отырдық. Үнтінсіз. Мамамыздан сұрадық. Бірақ активистер сұрай бастағанда сіздің реакцияңыз белгілі болды. Кім жағына қарай жұмыс істейтініңіз? Әлде сіз Дулаттың активист екенін білмедіңіз ба? Дулат сол активист болды. Оның бүкіл протоколдарында, бүкіл анау қағаздарының ішінде бәрінде жазылған. Біліп қарап алыңыз ендеше. Оқыңыз дұрыстап. Оның ішінде жазылған Дулат поддерживает мнение ДВК деп жазылған. Бүкіл протоколында жазылған. Қараңыз. Не айтайын? Осы кезге дейін үндемей отырдым, мынау тағы қайдан шықты деп айтпай ақ қойыңыз. Просто менің уже шыдамым шегіне жетті уже. Біздің көңіліміз қалды сізден. Мамама тағы звондап, не істемей ақ қойыңыз. Мен тегін істеп жатырмын деп тұрсыз ғой. Тегін істесеңіз алдында сіз өзіңіз соған келістіңіз, өзіңіз соған қол қойдыңыз. Оны айтып қажеті жоқ деп ойлаймын мен. Эфирге бітіп шыға берудің де қажеті жоқ. Неше эфир жасадыңыз, біреуінде бір толқын әңгіме болған жоқ. Сұрақ қойған адамның бәрін бұғаттай бастадыңыз. Мен де сұрақ қойдым сізге. Жауап болған жоқ. Одан кейін сізден қандай жауап күтеміз? Сіз ең бірінші сіздің құқығыңыз ол сіздің клиенттеріңіздің құқығын қорғау. Үкімет басындағылардың құқығын емес. Өзіңіздің клиенттеріңіздің мүддесін бірінші қорғауыңыз керек. Артық сөйлеп керек жоқ. Әлі алда өмір бар, әлі кездесеміз. Сізге сәт. Рахмет сізге.